мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев бірқатар мемлекеттердің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады ақордада өткен салтанатты рәсім кезінде алдымен мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсетілді жоғары мәртебелі елші мырзалар қазақстан республикасының президент сарайына қош келдіңіздер президент түркия болгария республикаларының және сауд арабиясы корольдігінің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдай отырып дипломатиялық қызметтеріне сәттілік тіледі әрі елдер арасындағы достық қарым қатынасты одан әрі дамытуға дайын екендігін жеткізді Түркия Республикасынан қазақстан біз үшін бауырлас әрі серіктес мемлекет елдеріміз арасындағы достық қарым қатнасты, одан әрі дамытуға барлық күш жігерімді саламын екі мемлекет барлық салада тығыз байланыс орнатқан біз инвестиция және сауда саттық салаларын одан әрі үлгерлетуге жетімен беріп отырмыз мен үшін бауырлас елде қызмет қылу үлкен мәртебе мен үшін бұл жауапты қызмет жақында болгария президенті қазақстанға ресми сапар менгелет. мемлекет басшыларының кездесуі екі арасындағы байланысты одан әрі дамытуға септігін тигізбек бірнеше маңызды құжатқа қол қойылады деп күтілудесауд арабиясы қазақстанмен барлық салада ынтымақтастық орнатуға мүдделі біздің тарап тығыз қарым қатынасты одан әрі дамытуға дайын